Президенттік жастар кадрлық резерві болашақ басқарушылардың шоғыры. Бұл мемлекет басшысының сайлауалды бағдарламасына енген бастама. Бүгінде іріктелген 300 жас маман өмірдегі жолын айқындады. Ендігі міндет шыңдалу, тәжірибе жинау. В целом сейчас во всем мире идет... Бүкіл әлемде жас басқарушыларға сұраныс көп. Олар жаңашыл шешім қабылдай білуі керек. Сондықтан еліміздегі іріктеу жан-жақты болды. Резервке енген әр жас келешекте үлкен лауазымға ие болады. Президент алдағы 5 жылда оларды қызметіне тағайындап отырады. Бастысы зор мүмкіндікті пайдалану, жауапкершілік жүгін сезіну. Кадрлық резерв, жаңа айтқан адам капитал деп айттым ғой, ол негізінен білікті, білімді, ойлы, талапты, талантты және тәжірибелі жас мамандарды іріктеп алуды көздеді. Себебі президент өзінің жолдауында айтқан болатын, мемлекеттік қызметтің тиімділігін арттыру үшін біз даярлығы өте толыққанды мықты жас мамандарды тартуымыз керек деген бұл бір мемлекеттік саясаттың маңызды бір бөлшегі деп айтуға болады. Енді өзіміз көрдік, бұл жобаға деген қызығушылық өте жоғары болды. Жастардың арасында 13 мыңнан астам адам тіркелді.